Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстанның билік партиясы Нұр Отан алдағы президент сайлауына елдің көпшілігі болжаған үміткерді атады. Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын кезектен тыс съезд барысында партияның төрағасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі ұсынды. 30 жылдан астам ел тізгінін ұстап келдім деген елбасы съезде халыққа алғыс айтып, тіпті көз жасына ерік берді. Әдетте партия съездерінде Нұрсұлтан Назарбаевты көппен бірге қарсы алатын Қасым Жомарт Тоқаев бүгін бірге келді. Ал съездегі алғашқы сөз елбасына берілді. Нұрсұлтан Әбішұлы өзі бастаған саясатты жалғастырады деп Нұр Отан партиясының атынан президенттік үміткер деп Қасым Жомарт Тоқаевтың есімін атады. Мен оған толық сенемін, және оны Қазақстанды басқаруға лайықты азамат деп есептеймін. Ол менен бір мүшел жас кіші. Өсігінгі ел басқада отырған төңірегіміздегі көршіміздеріміздің құрдасы, және де замандасы болып саналады, жұмыс істеуіне ыңғайлы. Бұған дейінгі съездерде ұсынылған үміткерді қолдап, қошеметтеу әдетке айналған болатын. Ал бұл жолы кандидатты құптаудан көрі елбасына алғыс көп айтылды. Бұл тарихи сәт еліміздің болашағына деген ұстанымыңызды, көрегендік көсемдігіңізді тағы да айшықтады. Ынтымақты ел үшін, атамекен жер үшін, елбасы да ер үшін, алға Нұр Отан, алға Қазақстан. Большое спасибо всем высказанным добрым словам в мой адрес. Мы же избираем нового президента. Так получилось, как будто я снова избираюсь. Ал президент лауазымында бір айдан сәл ғана көп отырған Қасым Жомарт Тоқаев елбасының саясатын жалғастырамын деді. Мемлекетіміздің негізін қалаған ұлы тұлғаның маған артқан жауапкершілік жүгін бүкіл болмысымен сезінемін. Сондықтан сенімге серт беріп, үлкен үміттің үдесінен шығу үшін бар қажыр қайратымды жұмсаймын. Съезд соңында Нұрсұлтан Назарбаев кеңес үкіметінен бері санағанда 35 жылда ел басында отырғанда ұлы төзім танытқан халыққа алғыс айтты. Ал шараның жабылу салтанатында тарихи сәттің толқынысынан болса керек, көз жасына ерік берді. Бұл уақытта съезге келгендер сайлауда кім жеңетінін, кімнің президент болатынын талқылап жатқан болатын. Билік партиясы ғой, қалай болғанда барлық билік қолында, барлық мемлекеттік ресурстар қолында, сондықтан кім түсінсе соны сайлайтын шығар. Кім біледі әлі, мүмкін мына 5 жылдан кейін қайтадан түседі. Я думаю, что и действующий президент относительно молодой по нашим меркам. Сондай ақ Нұрсұлтан Әбішұлы билікті басқаға беру туралы шешімге ерте қамданғанын айтып берді. Елбасы президенттіктен кетуге 3 жыл бойы дайындалыпты. Назарбаев 10 маусымда қуанышты жағдайда кездесуіміз керек деп партияластарына тапсырма берді. Бақтынұр Әлбай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан.